Облыста жыл сайын дала және орманда 200-300 рет өрт тіркеледі. Бірақ былтырғымен салыстырғанда бұл 30%-ға төмендеген. Аймақта 10500 гектарға жуық орман және дала алқабы өртенген. 2017 жыл қарағанда бұл 9,5 есеге аз. На территории области для борьбы с степными пожарами. Дала өртінің алдын алу үшін облыс әкімі жоспар бекітті. Соған сәйкес жұмыс жасадық. Биыл 39 түрлі шара өткізу жоспарланған болатын. Жол жиектер өртке қарсы жыртылды. Шаруа қожалықтарын аралап, орман шаруашылықтарына тексеру жүргіздік. Арнайы комиссия тексеріп, түрлі кемшіліктер анықталды. Бүгін сол кемшіліктерді жою жолдарын талқылап, келген мамандар ұсыныстарын айтты. Республикалық және облыстық маңызы бар жолдардың бойында өрттің алдын алу шаралары жүргізілген. Бұл салада 2017-2020 жылдарға арналған арнайы жоспар бар. Мамандардың сөзінше, қазір аудандардағы өрт сөндіру құрылымдарының жұмысы жанданған. Облыс әкімі бекіткен не бар жоспар бар. Бұны облыс әкімі бізден сұрайды, орынбасарларынан сұрайды. Сондықтан енді бұл жерде біз облыс әкімінің жоспарын қолымызға алып, экономика басқармасына қайта-қайта сондайтын өткізуге тырысып отырық. Тілсіз жауға қарсы күресте бірнеше атқарушы орган үздік деп танылды. Олардың арасында қалалық, Ырғыз, Әйтеке би, Мәртөк, Мұғалжар аудандық әкімдіктері бар. Мәселен, Ырғыз аудандық әкімдігінің басшылары табиғи қорық аймағын өрттен сақтап қалған. Әйтеке би аудандық әкімдігі өртке қарсы шараларға 26 миллион теңгеден көп қаржы жұмсаған. Ал Мәртөктегі Жайсаң ауылында құрылған өрт сөндіру бекетінің қызметкерлері биыл 18 өртті сөндірген. Мұғалжар ауданында ерікті өртке қарсы құрылымдар жақсы дамыған. Қазір олардың құрамында 540 адам бар, 200-ге жуығы арнайы киіммен қамтамасыз етілген.